Өз өзіңді жеңбей. Сен ашып қараса тұрмын ғой сол жерде. Тур сол талдың астында тұрмын ғой деген сияқты. Сен бір жерден көрген сияқтымын. Жоқ, братан, мен көрінбейтін адаммын ғой, мен танымайсың сені. Қоя тұр, кетпе. Сен танимын, есіме түсіріп аламын мен. Жоқ, братан, есіңе түсіре алмайсың, мен көрінбейтін адаммын ғой, Сырым Исабаевпын ғой мен, братан, көрінбеймін. Мен сені танимын, бір баняда ма, бір туған күнде. Родной, қалайсың, брат? Не сол? Сен өткенде. Менің бала шағым-ай. Егер сенің махаббатың доп болса, мен өмір бойы футбол ойнауға дайынмын. Қалай? А сосын мынандай бар. Жүрегіңізге гол соғуға рұқсат етіңіздер. Кәне бір шолп еткізіп бір бетіңнен сүйейін бе сені? Кеттік. Сәлем, сәлем, Киінсей. Бүгін бізде қонақта Бартер. Елдос Колобок рубашка. 15-20-ның арасы. 17. Ақыл, 18. 18. Менде андай Дольче Габбана, Фьючи, Фьючи, Гуччи, ондай дым жоқ. Мен сенің фигураң болса, мен алатын едім Дольче Габбана, Гуччи деген. Мына фигураға сыйғаның келсін болды. Шорты 10 мың ары кетсе. Кроссыға, о, жаным, легендарный кроссы 3 жыл болды бұған. Неге ондай қорып қойып? 16 700 теңгеге алдым. Носки білмеймін, 400 теңге. Трусы кимеймін мен жазда. А, қойшы. Ады, сен қаласың ғой. Может, солай ыңғайлы шығар. Трусы 4,5 теңге ары кетсе 3-4. Бұл сумка подарок. Машина алдым, бегемот алдым, соған подарок. Сағат, о, сағат. Сағат 96 мың теңге. Міне қанша, вот керек қой. 15-ші. Барлық бағасы шықты 157 650 теңге. Молодец, молодец, молодец. Біреуді көрмейді, істейді білмейді, өзіне алла тахуя, сөйлесе бермейді, әзілім өтпей. Кішкене ұлғайып тұрғандай, бір еңбек тұрған айтып отырамын қазір ше. Давай, бәрін көрсетші ма? Тигра покажи. Жігіттер, не болды? Менің қызым билейін деп жатыр еді, қарамай тұрасыңдар ғой, хорошо? Кішкене. Иә, артқа қара кішкене. Братан, сен де қарамай тұрып шыға алмайсың, иә? Кеттік. Қолыңды созшы жүрегім. Сенсің ғой да байғама. Тағдырға неге сырақтарасың, жылап қаласың, жылап қаласың білемін. Тұрады өмір жаңылып. Бір ауыз сөзіңіз. Мені қамап вообще сөз қалмас. Саған ыстырған қауырсын қанатынан мен үшін жаратылған сен сый едің. Басың істемей ме сен? Қалай басым істемейді? Білмеймін. Тым басың істемейтін сияқты. Мен ерте тұрамын ғой. Басым істейді ғой. Неге? Басың істемейтін сияқты. Істейді менің басым. Істейді. Қазір мынаны көзіңе тығып жіберемін. Екі көзіңе мына екі қаламды тығамын. Ұйықтап отыр бәрі. Бәйбіше. Бәйбішенің машинаға отырғызудың орнына газельмен жіберіп жатыр. Бүкіл бәйбіше тоқалмен сен отырасың. Дым ұятың жоқ сенің. Отыр. Скотина. Жұмысқа неге бармайсың, патша жалмауыз? Іздеп жатыр ғой жалмауыздың барасай. Бұл айқай болып жатыр ғой, босайтай. Мен отырмын Кадиллакта, как дела так, құлақта, ойнап тұр ебать. Інжу да міне, Інжу. Мамасын қараңдар. Жүрсің қара мен. Аша, сөйтіп түстік. Ей, сен те мама дейді ау бір. Ал мынау папасы. Қыздар қайда барады? Тәтті махаббатым. Дос па? Үйге, а? Шақа барған жоқ. Жақын, қала бердің ба? Иә, дейді ғой. Болды онда. Күлкің сенің шашылған нұр, сөзің кәусар бал мекен. Бұл ғаламда сенен артық сірә біреу бар мекен. аласың, болып сезім қаласың. Теңеп едім өзіңе, көздеріңнің қарасын. Болмас екен қадірлім, сезіміме таласым. Емдейсің сен деп жүрсем, жүрегімнің жарасын. Аягөз қайда барасың? Аягөзім қадірлім, ақ жүзіңді сағындым. Бұл жалғанда мен сенің айнымайтын бағыңмын. Жанарыңнан айналдым, дәл өзіңдей лағылдым. Аягөзім қадірлім, ақ жүзіңді сағындым. Бұл жалғанда мен сенің айнымайтын бағыңмын. Жанарыңнан айналдым, дәл өзіңдей лағылдым. Ардақтайтын аласың, аямайтын аласың. Достар, егер де осы видео ұнаса, каналға тіркелеміз, лайк басамыз.